So much, madam. I do come back with the only 6 year of our life. Sure, oh, I don't know. It's in the room. You're going to tell me, John. What shall I put up? Come over, old John. I just answer on. You'd better have a room. Honey, John, yeah. What do you mean, madam? I'll take a beer, but come over. Артика Парва, Аси, Айки, Байна, Нарбуки. Были русские друзья, что он был без них собак, с Натахара Баси, там была Валенска, а он что деньги на диагностикал критерия. Собак-то Максата. Паллиативный комик, медицина, но жаль, алименты, қызметті маңызды тұрбөлігі. Біздің Қазақстанда паллиативный медицина өте қарқынды түрде дамуда. Түрлі қабыларда, хоспистер ашуыда, соңғы хоспис Қызылорда қаласында 2017 жылы ашылды. Біздің Шымкент қаламызда арнайы паллиативті көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесі бар 60 науқасқа арналған. Басқа қалаларда арнайы үй жағдайында көрсетілетін паллиативті көмекті көрсететін арнайы ұтқыр бригадалар үй жағдайында күтім көрсетілетін бригадалар құрылған. Ол Теміртау қаласында бар. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты паллиативті науқастармен қалай қарым-қатынас жүргізу қажеттілігі, этика, диантология ережелерін сақтау жатады. Біздің ең жиі науқастардың, паллиативті инкурабельді науқастардың шағымдары ол ауырсыну. Ауырсынуда үй жағдайында арнайы оған көмек көрсетілмейді, міндетті түрде арнайы мекемелерде, хоспистерде, бөлімшелерде ғана оны басуға, төмендетуге болады. Бүгінгі сондықтан біздің сабағымыздың мақсаты ауырсыну деңгейін төмендету. Паллиативті науқастардың өмір сапасын жақсарту. Ол ауырсынуды анықтаудың диагностикалық қандай критерийлері бар жоқтығын тексеру осы жатады. Бүгінгі біздің сабағымыздың өту әдісі RBL ғылыми бағдарланған оқыту. Ол әдістің несімен тиімді, не үшін сендерге қажет? RBL бұл жерде науканы араластырып сендер жұмыс жасайсыңдар. Бұның тиімділігі сендерде ғылыми құзыреттіліктерді қалыптастыру. Себебі сендер оқу бітірген кезде дипломдық жұмыс қорғайсыңдар, ғылыми зерттеу жүргізесіңдер, нәтижесін көрсетесіңдер. Сондықтан осы әдіс бүгінгі сабағымызға өте тиімді болып келеді. Ол бірнеше қадамдар бойынша жүзеге асырылады. Бірінші, біз осы тақырыбымызға байланысты түсініктеме береміз. Бүгінгі тақырыпқа да байланысты емес, мысалы өздерінің дипломдық жұмыстарының тақырыбын іздейсіңдер, белгілі бір аймақ бойынша іздейсіңдер. Әлі тақырып табылмай жатып, бірақ осы аймақтан аламын. Жалпы медицинаға байланысты, немесе арнайы паллиативті медицина, әлеуметтік ауруларға байланысты, сондықтан жалпы осы тақырыптар бойынша түсініктеменің берілуі. Түсініктеме берілгеннен кейін мәселелерді анықтаймыз. Сол тақырып бойынша қандай мәселелер бар екен, оны өздерің талқылайсыңдар, немесе тор арқылы талқылап және талдау жүргізіледі. Келесі қадамында пайда болған мәселелерді біз міндетті түрде шешім мүмкіндіктерін табамыз. Шешім мүмкіндіктерін тапқаннан кейін дипломдық жұмысымызды, ғылыми проекттерді, диссертацияларды, статьяларды жазатын кезде міндетті түрде біз мақсатын анықтаудан бастаймыз. Мақсаты анықталғаннан кейін міндеттерден кейін қай әдіс бойынша жүргізілетіні, дизайн анықталынады. Соны бірінші ең басынан мақсатын анықтаудан бастаймыз. Мақсатын анықтап болғаннан кейін біз әдеби шолу жүргіземіз. Не үшін бізге әдеби шолу қажет? Мүмкін сендердің алған тақырыптарын басқа мемлекетте, немесе басқа қалада, немесе басқа оқу орында, басқа студенттер сол тақырыпты таңдауы мүмкін. Олар қалай жасапты, қандай шешім жолдарын қарастырыпты, қандай әдісті пайдаланды екен, соны көру үшін бізге әдеби шолу қажет. Оны біз отандық және шетелдік базалардан іздейміз, ғылыми журналдардан, арнайы жазылған статьялардан, конференциялардың жинағынан, соның барлығын әдеби шолуды соның ішінен жүргіземіз. Ең соңында ғылыми зерттеуді жаңа мақсатынан бастады, оның міндеттері анықталды, әдістері анықталды, дизайн анықталды, науқастарға зерттеу жүргізілді. Ең соңында қорытынды жасаймыз. Қорытынды жасау және
және нәтижелерін талқылау. Сендер не үшін оны жасадыңдар, бастадыңдар ол зерттеуді? Мақсатымен екеуін салыстырасыңдар. Қорытынды бойынша не шықты? Мақсат қойылған мақсатымызға біз жете алдық па қорытынды жасау арқылы? Қандай тәжірибелік ұсыныстар? Мүмкін атни трения болуы мүмкін, немесе ғылыми бір жаңа ұғым болуы мүмкін. Осы соңғы сатысы нәтижелерді талқылау. Жаңа атап өткендей, паллиативті науқастарда ең жиі кездесетін шағымдардың бірі бұл ауырсыну. Ауырсыну дегеніміз бұл кенеттен, субъективті сезімнен орталық жүйке жүйесінен өтетін патологиялық импульстерді айтамыз. Қандай науқастарға қалай паллиативті көмекті ұйымдастырамыз? Инкурабельді науқастарға, 4-3 сатыдағы терминалды науқастарға қалай оны ұйымдастыру қажет? Көбінесе паллиативті науқастар тек онкологиялық аурулармен ғана емес, онымен қоса бірнеше аурулармен ауруы мүмкін. Соны инкурабельді саты деп атаймыз. Яғни науқас тек онкологиямен ғана емес, бірнеше аурумен ауруын айтамыз. Келесі әлеуметтік тұрмыстық жағдайлар әсер етуі мүмкін науқастың өмір сүру сапасына. Кез келген науқас үйінде емделгісі келеді. Паллиативті науқастардың психологиясы басқа науқастарға қарағанда ерекше болады. Олар өте жаңағыдай әлсіз болып келеді. Сол себепті олар үй жағдайында күтінгісі келеді. Бірақ кез келген науқастың үй жағдайында күтінуге мүмкіншілігі болмайды. Пәтерлерінде не болуы мүмкін? Арнайы күтім көрсетілетін құрал жабдықтардың болмауы. Сол себепті науқастарда психологиялық дискомфорт туындауы мүмкін. Кімде қандай ойлар бар? Әсел? Паллиативті көмекті қажет ететін науқастарға медбикенің негізгі міндеттеріне пациенттің жай-күйін бағалау, екіншісі пациенттің жағдайын бақылау және негізгі міндеттерді жоспарлау болып табылады. Және де пациенттің күтімді қажет ететін отбасындағы науқастарға күтімді үйрету және де денсаулық сақтау министрлігінің номері 920 бұйрығына сәйкес іс жүргізу болып табылады. Дұрыс отыр. Тағы кімде қандай ойлар бар? Ұлжамал. Паллиативті көмекті көрсету бойынша негізінде ұтқыр бригадалар және де көпбейінді мамандар тобы жұмысын ұйымдастырады. Және де ұтқыр бригадалар үйде дәрігерге дейінгі медициналық көмекті, сонымен қатар білікті мамандандырылған медициналық көмекті, медициналық әлеуметтік көмекті паллиативті көмек түрінде көрсетіледі. Және де ұтқыр бригадалар хосписте немесе мамандандырылған ауруханалардың амбулаториялық және де емханалық ұйымдар базасында құрылады. Ұтқыр бригадалардың құрамына негізінде дәрігерлер, мергерлер, сонымен қатар әлеуметтік қызметкер және де психолог кіретін болады. Көпбейінді мамандар тобына негізінде бұл аумақтық емханалық ұйымдар базасында құрылатын болады. Ал көпбейінді мамандар тобының негізгі құрамына дәрігерлер, мергерлер, әлеуметтік қызметкер және де психолог кіретін болады. Сонымен қатар оларға қажет болған жағдайда еріктілер мен діни қызметкерлер кіреді. Келесі тағы қандай жауап? Ақбота. Паллиативті көмекті жүзеге асырып, осы ұйымда ауыр өршіген науқастарға өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған іс-шаралар жүргізіледі. Осы стандарт бойынша амбулаториялық, емханалық және стационарлық деңгейде паллиативті көмекті ұйымдастыруға қойылатын талаптарды белгілейді. Айдана. Және осы стандартта паллиативті көмек және мейірбикелік күтімді қажет ететін паллиативті жағдайдағы науқастарға ем шараларды жүргізу халықтың бюджетінен тегін көрсетіледі және оларға жүргізілетін емдік терапиялар тиімді және нақты болу керек. Енді екінші сұрақ бойынша хоспистің қызметі. Нұрбеке. Хоспистің қызметі
рахметі. Науқас адамдардың өмірінің соңғы сәтінде көмекпен қамтамасыз ету, яғни науқастарды рухани, психологиялық және физикалық тұрғыда оларға көмек беру, және де олардың өмірінің соңғы сәтінде ауыртпалығын азайту және өлімге дайындау болып табылады. Дұрыс болды. Еске түсіріп алдық, енді тақырыпқа оралайық. Диагностикалық критерийлер. Паллиативті емес, қандай науқас келген кезде де бірінші қалай жалғастырамыз. Оны бірінші шағымдарын жинаймыз, бірінші кезеңінде. Ал паллиативті науқастарда, бұларда уже нақты өзінің шағымы бар, ол ауырсыну. Сондықтан ауырсыну кезінде қандай анамнез жинаймыз. Бұл жерде ауырсынудың созылмалылығын, немесе үдемелі түрінің болуы, қай уақытта пайда болды, қарқындылығы оның қандай, ауырсынудың типі қандай, қай кезде басталды, ұзақ уақытын санаймыз, кешке басталды ма, жауық түнде жататын уақытта ма, әлде белгілі бір азық түлікті пайдаланғаннан кейін, немесе физикалық жүктемеден кейін пайда болды ма, соның барлығын науқастан сұрап аламыз. Келесі ауырсынуды сұрап алғаннан кейін науқастан оны арнайы сауалнамалар арқылы анықтаймыз науқастар. Біздің Шымкент қаласы бойынша облыстық онкологиялық диспансерде лицевая шкала бойлық қолданылады. Ол ауру тарихының ішіне енгізілген. Бірақ басқа Еуропа елдерінде, басқа жерлерде Станфорд шкаласын, рейтингтік сандық шкала, көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласын, Вон Кров шкаласын, Магил сауалнамаларын қолданылады. Ары қарай паллиативті емес науқас болса, физикалық тексеруден жүргіземіз, бұл жерде. Физикалық тексеруге нелер жатады? Пальпация. Бұл жерде де паллиативті науқастарға пальпация жүргіземіз. Пальпация дегеніміз, сипап сезу, сипап сезген кезде синдромдардың күшеюі болды ма, жаңағыдай өзгеріс болды ма, перкуторлық дыбыс берген кезде тұйықталу дыбысы естілді ма, соны анықтаймыз. Ары қарай басқа науқастар болған жағдайда біз оны зертханалық зерттеу әдістеріне жібереміз. Бірақ паллиативті науқастарда зертханалық зерттеу әдістері жүргізілмейді, және оларды зерттеудің инструменталды әдісі де жоқ. Паллиативті көмек көрсету тактикасы екіге бөлініп жүргізіледі. Бұл жерде медикаментозды емес емдеу біріншісі, екіншісі медикаментозды емдеу. Өзі аты айтып тұрғандай медикаментозды емес дәрі дәрмектерді қолданбаймыз. Бұл жерде мейірбике 15 диетал стулды қолданады, науқастың мәзірін анықтайды, оңалту әдістерін таңдауға болады, науқастың қалпын өзгертуіне болады, олардың күтімін жүргізіледі, ойық жараның пайда болуын алдын алады, оның физикалық жүктемелерін анықтайды, осылар соның ішіне кіреді. Ал медикаментозды емдеуге бұл жерде дәрі дәрмекпен емдеу, бұл жерде нақты ауырсынуды бір белгілі препараттармен емдеуді айтамыз. Ол бірнеше принциптер арқылы жүзеге асырылады. Науқастың өмір сапасын жақсарту, бұл жерде оның күтім көрсету арқылы өмір сапасын жақсарту, арнайы бөлімшелерде психологиялық, рухани, тек қана науқасқа ғана емес, оның туыстарына да психологиялық қолдау көрсету жатады. Науқастың қажеттілігін қанағаттандыру. Маслоу бойынша науқастың 14 қажеттілігін қанағаттандыру қажет. Одан кейін келесінде науқас өміріне қауіп төндірмеу. Паллиативті науқастардың өмірін жақындатпау, алыстатпау, яғни науқасқа ешқандай қауіп төндірмеуді айтамыз. Кез келген жағдайда көмек көрсету. Науқастың ұлтына, жынысына, дініне, я оның әлеуметтік статусына қарамастан алғашқы дәрігерге дейінгі көмек, хоспистік мейірбикелік көмек көрсетуді айтамыз. Арнайы мамандандырылған мекемелерде ғана ондай көмектер жүргізіле алады. Оларға хоспистер, бөлімшелер, жаңағыдай амбулаториялар, емханалар, ауруханалар кіреді. Ауырсынуды басу үшін біз үш қадамды қолданамыз. Біріншісі, әлсіз опиоидтарды қолданбаймыз, ешқандай наркотикалық дәрілерді қолданбаймыз, бұл жерде анальгетиктер мен стероидті қабынуға қарсы дәрілік заттарды қолданамыз. Екіншінде, әлсіз ауырсыну пайда болғанда науқаста әлсіз опиоидтарды қолданамыз, трамадол, стадол және тағы да басқа дәрілік заттарды.
үшіншісінде ауырсыну күшті болған кезде науқас ешқандай төзе алмайтын жағдайда бұл жерде наркотикалық препараттарды қолданамыз. Морфин сияқты және тағы да басқа дәрілік заттар. Ауырсынуды басудың негізгі әдістері. Бұл жерде негізгі әдістері науқасқа келгеннен кейін дәрігер тексеру жүргізеді. Дәрілік заттарды да тағайындау тек дәрігердің міндеті. Ол келген науқасқа 2-3 күн ішінде арнайы науқасқа сәйкестендіріп, ауырсыну деңгейіне байланысты етіп препараттарды таңдайды. Екіншісінде сағаттық схема бойынша бір анальгетикті енгізгеннен кейін оның әсері бітпей жатып, басқа да анальгетиктерді енгізеді. Одан кейін үшіншісінде ауырсынуды басатын препараттарды жоғарылату арқылы, яғни бұл жерде дозасын минималды дозадан бастап, арқылы максималды дозаға дейін көбейтуін айтамыз. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі тақырып бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Түсіндік па? Түсінікті ма? Түсінікті болатын болса, онда екі топ бойынша, жаңа RBL әдісі бойынша бұл жерде мен бірінші қадамында жалпыламай тақырыпқа түсінік бердік. Енді топ бойынша өздерінің мәселелерін анықтаймыз. Сендердің бұл жердегі мәселелерің қандай шкалаларды қолдану арқылы науқастардың ауырсыну деңгейін бағалау. Қазір мен сендерге шкалалардың списігін көрсетем, осының ішінде өздерінің топ бойынша өзіндік жұмыспен айналысамыз. Осының ішінен сауалнамаларды таңдаймыз. Мәселе бойынша шешімдеріңіз таптыңыздар ма? Қандай сауалнамаларды қолданасыздар? Әсел. Біздің бірінші топ Майкл сауалнамасын таңдады. Осыған орай зерттеу жұмыстарын жүргіземіз. Екінші топ бойынша. Біздің екінші топ ақылды сауалдары көрнекті арналық ауырсыну шкаласын таңдады. Онда таңдау жүргізілсе, одан кейін ары қарай өздерің зерттеу жұмыстарыңызда базаларға зерттеп жүргізсеңіздер болады. Шамшықалдайырға 4А-5.
қысатын ауыр сезімі жоқ. Күйдіретін ауыр сезімі жоқ. Қыштатын ауыр сезімі жоқ. Тартатын ауыр сезімі жоқ. Қалтырататын ауыр сезімі енді бір суық деген кезде. Мазалайтын ауыр сезімі жоқ. Үрейлендіретін ауыр сезімі кей кезде болады. Бірінші мен қорыққанда, переживать деген кезде. Тұрақта ауыр сезімі бар ма сізде? Төзуге болмайтындай ауырама сізде? Жоқ. Той сақтасын. Өтпелі ауыр сезімі бола ма кейде қайталанып отыратын? Жоқ. Мерзімді ауыр сезімі бола ма? Көктемде кішкене жаңағы грипповый деп ауырамыз. Сол тек. Тітіркендіретін ауыр сезімі? Суық сезімі? Бола дейді. Әлсіретін ауыр сезімі бола ма? Сезе кейде әлсірет қандай да бір? Ну, көктемнің кезінде кішкене болды. Енді осыларға байланысты ауысыну қарқынын 0-ден 5-ке дейінгі дәрежесі болады. Яғни ол 0 ауысыну жоқ, 1 әлсіз, 2 орташа, 3 күшті, 4 қатты, ал 5 төзуге болмайтын. Сізде, мысалы, қалтырататын ауыр сезімі қандай дәрежеде? Сізде әлсіз немесе орташа қандай дәрежеде? Әлсіз. Үрейлендіретін ауыр сезімі сізде қандай қарқында? Бір дәрежесі қалай сізде? Ондай ештеңе сезілмейді, бірақ просто андайсында әлсіз. Әлсіз болады. Мерзімді ауыр сезімі сізде болып тұрады ғой? Көктемде. Сол қандай дәрежеде? Әлсіз орташа. Суық сезімі? Ол да орташа. Әлсіретін ауыр сезімі? Әлсіз. Осымен біздің сауалнамамыз аяқталды. Сізге рахмет. Бүгінгі тақырыпқа байланысты ғылыми жобамызға әдеби шоуды біз Science Direct сайтынан аламыз. Science Direct бұл рейтингі жоғары журналдар мен статьялар жарияланған арнайы ағылшын тіліндегі сайт. Science Direct-ке кіру үшін біз Академияның электронды каталог кітапханасына кіреміз, шетелдік базалардан Science Direct-ті табамыз. Және де біз ағылшын сайты болғандықтан мәліметтерді бірінші ағылшын тілінде енгіземіз. Ағылшын тілінде дайын болған материалдарды біз өзімізге орыс тіліне аударып, қажетті мәліметтерімізді ала аламыз. Жасалған зерттеу жұмыстарының қорытындысын көріп, докладқа тыңдаймыз. Бірінші топ бойынша біздің топтың зерттеген жұмысының тақырыбы бұл макет сауалнамасы бойынша науқастардың ауырсыну қарқынын анықтау. Жұмыстың өзектілігі. Қазіргі уақытта паллиативті көмек. Бұл медициналық және әлеуметтік қызметтің маңызды бағыты. Оның мақсаты физикалық, психикалық, рухани, басқа да симптомдарды және ауырсынуды тоқтату, алдын алу және қайғы-қасіреттерді жеңілдету арқылы ем қонбайтын науқастар мен олардың отбасының өмір сапасын жақсарту болып табылады. Зерттеу мақсаты. Біздің зерттеуіміздің мақсаты бұл Маккел сауалнамасы бойынша науқастардың ауырсыну қарқынын анықтау. Зерттеу міндеті. Біздің зерттеген жұмысымыздың негізгі міндеттері бұл
макил сауалнамасын инкурабелді науқастарға қолдану, сонымен макил сауалнамасын қолдану арқылы инкурабелді науқастардың ауырсыну синдромын анықтау, сондай-ақ макил сауалнамасының тиімділігін анықтау. Зерттеу материалдары және әдістері. Біздің зерттеу жұмыстарымыз 2019 жылдың 1 ақпаны мен 15 наурыз уақыты аралығында Шымкент қаласындағы облыстық онкологиялық диспансеріндегі паллиативті көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесінде 50 науқасқа жүргізілді. Осы біз зерттеген 50 науқастың ішінде науқастардың жыныстық ерекшеліктеріне байланысты 50 науқастың 52% әйел адамдар, ал 48% ер адамдар болды. Сонымен науқастардың жас ерекшеліктеріне қарай 50 науқастың ішінде 26.1%-ын 67 жас аралығындағы науқастар құраса, ал ең аз пайызы көрсеткішті 15-20 жас аралығындағы науқастар құрады. Науқастардың әлеуметтік статусына келетін болсақ, бізде бұл жерде зейнеткерлер басым көпшілігін алды, яғни 100%-ын 37%-ын зейнеткерлер, ал ең азын жұмыспен қамтылған адамдар алды. Зерттеуге алынған науқастардың диагнозы. Бізде бұл жұмысымызда әртүрлі диагноздар алынды, және де бұлардың ішінде ісіктер, жарақаттар және жедел ми қан айналымының бұзылыстары. Жедел ми қан айналымының бұзылыстары осылардың ішінде ең басым көпшілігі болды, яғни 37.4%-ын осы жедел ми қан айналымының бұзылыстары алса, жарақаттар 28%-ын, ал ісіктер 35%-ын құрады. Зерттеуге алынған науқастардың әлеуметтік жағдайына келер болсақ, мұндағы 51.2% ауылды елді мекен тұрғындары құраса, 48.8%-ын қала тұрғындары алады. Қайта айналып түскен науқастар 24%, ал бірінші рет келіп түскен науқастар 76%-ын құрайды. Бұл диаграммада бізде науқастардың диагнозы көрсетілген, мұндағы ең жоғарғы көрсеткішті тоқ ішегістігі және көме ісігі алып отыр, ал төменгі көрсеткіш 7%-ды ұйқы безіне шалдыққан науқастар көрсетеді. Ал бұл слайдта бізде макил сауалнамасының өтілігі көрсетілген, бұл үш тілде орыс, ағылшын және қазақ тілінде. Біздің зерттеу жұмысымыздың жаңалығы да осы үлгіде. Біз зерттеуімізді сауалнаманы қазақша үлгісіне аударып, зерттеу жұмысымызды қазақша нұсқада жүргіздік. Зерттеу нәтижелері: ер науқастардың ауырсынуының сипаттамасы, мұндағы ең жоғарғы көрсеткіш 16.2% тітіркендіретін болса, ең төменгі көрсеткішті тартып ауыратын ауырсыну көрсетеді. Ал әйел науқастардың ауырсыну сипаттамасында 18% тітіркендіретін, ал 4% төзуге болмайтын ауырсыну көрсетті. Макил сауалнамасы бойынша науқастардың ауырсыну қарқыны: мұнда әйел және ер науқастардың ауырсыну қарқыны екіге бөлініп зерттелді. Әйел науқастардың ауырсыну қарқыны 6.8%-ында ауырсыну жоқ, 15.6%-ында әлсіз ауырсыну, 38%-ында орташа, 2.3%-ында күшті ауырсыну болса, 22.7%-ында қатты, 14.6%-ында төзуге болмайтын ауырсыну анықталды. Ал ер науқастардың ауырсыну қарқынында 12.5%-ында ауырсыну жоқ, 26%-ында әлсіз ауырсыну, 19%-ы орташа, 9.6%-ында күшті, 17.7%-ында қатты, 15%-ында төзуге болмайтын ауырсыну анықталды. Жалпы қорытындылай келе, макил сауалнамасы паллиативті көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесіндегі 20 науқасқа қолданылды. Паллиативті көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесінде жатқан науқастардың макил сауалнамасының ауырсыну қарқыны бойынша шыққан нәтижелері: 10%-ында ауырсыну мүлде жоқ, 44%-ында әлсіз ауырсыну болса, 31.5%-ында орташа ауырсыну, 11%-ында күшті ауырсыну, 41.2%-ында қатты ауырсыну, ал 27.6%-ында төзуге болмайтын ауырсыну кездесті. Жалпы осы макил сауалнамасының тиімділігі ауру сезімінің сипатына және қарқынына байланысты ем шаралар жүргізу. Біздің топтың зерттеу нәтиже бойынша ұсынатын тәжірибелік ұсыныстары: макил сауалнамасын облыстық онкологиялық диспансердегі паллиативті көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесінде келіп түскен науқастарға пайдалану арқылы олардың ауру сезімінің және сипатына қарай қарқынды ем шаралар жүргізу болып табылады. Назарларыңызға рахмет. Роман Мелисе, сіздерге сұрақ: не себепті макил сауалнамасын таңдадыңыздар? Біз бұл макил сауалнамасын таңдаған себебіміз, бұл макил сауалнамасы арқылы ауырсынудың нақты қалай болып жатқанын біле аламыз, және де осы ауырсынудың қарқынын анықтай аламыз осы сынама арқылы. Сол үшін осы макил сауалнамасын таңдадық.
сұрақтарыңыз бар ма? Бізде болған қиындықтар бұл ең алдымен науқастарға түсіндіру қалай жұмыс жасау керектігі біршама уақыт алды, сол іс қиын болды. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ, жоқ. Отырамыз. Енді екінші топ бойынша. Біздің топтық ғылыми жұмысымыздың тақырыбы көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласы бойынша науқастардың ауырсыну қарқынын анықтау. Бұл жердегі жұмыстың өзектілігі тәжірибелі іс-әрекетте науқастардың жағдайын бейнелейтін физикалық лабораториялық құрал-жабдықтардың мәліметтері назарға алынды. Ауырмен, мысалы атап айтқанда, адам өмірінде маңызды мәселелер орын алады, сол маңызды мәселелерге көбінесе дәрігердің қолы жете бермейді. Инкурабельді науқастарды зерттегенде олардың ауырсыну қарқындылығын анықтау маңызды аспекті болып табылады. Зерттеу мақсаты көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласы бойынша науқастардың ауырсыну қарқынын анықтау. Зерттеудің міндеттері негізі үш міндеттен тұрады. Бірінші, көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласын инкурабельді науқастарға қолдану. Екінші, көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласын қолдану арқылы инкурабельді науқастардың ауырсыну синдромын анықтау. Үшінші, көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласын тиімділігін анықтау. Зерттеу материалдары және әдістері. Зерттеу жұмыстары 2018 жылдың 1 қарашасы мен 3 желтоқсан аралығында Шымкент қаласындағы облыстық онкологиялық диспансерлеріндегі паллиативтік көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесінде жүргізілді. Зерттеуге обыр диагнозымен және неврологиялық аурулармен күтім көрсетіліп жатқан аурудың 3 және 4 сатысындағы 17-73 жас аралығындағы 60 науқас алынды. Олардың жыныстық ерекшеліктері біз зерттеген 60 науқастың ішінде 24% әйел, ал 46% ер кісілер құрайды. Жастық ерекшеліктері бойынша 14% 26 жасқа дейінгі науқастар, 46% 27 және 48 жас аралығындағы науқастар, ал 40% 48 жастан жоғары науқастар құрайды. Ерлердің жастық ерекшеліктері 26 жасқа дейінгі ерлер 15%, 27 және 48 жас аралығындағы ерлер 52%, 48 жастан жоғары ерлер 33% құрайды. Әйелдердің жастық ерекшеліктері 13% 26 жасқа дейінгі ерлер, 42% 27 және 48 жас аралығындағы әйелдер, ал 45% 48 жастан жоғары әйелдер құрайды. Жалпы зерттеуге алынған науқастардың отбасылық жағдайына келетін болсақ, бұл жердегі 100% шаққандағы науқастарда 46% отбасылығы, оның 19% отбасы құрмаған, 25% соның ішінде ажырасып кеткендер болса, 10% науқастардың жолдастары немесе жарлары өмірден өтіп кеткен. Науқастардың әлеуметтік ерекшеліктеріне келетін болсақ, бұл жерде 100% шаққанда қала тұрғындары 24% құрады, ауыл тұрғындары 46% құрады. Науқастардың түскен диагнозына қарай шектелуіне келетін болсақ, бұл жерде ең төменгі көрсеткішті жарақаттар алып отыр, ол 6% құрады, ал ең жоғарғы диагнозда жедел мен қайнананың бұзылыстары құрады, ол 64%. Ал ісіктерге келетін болсақ, ісіктер 33% құрады. Ісіктердің түрлері ең жоғарғы көрсеткішті өкпе ісігі құрап отыр, 18%, ең төменгі көрсеткішті тік ішек пен тоқ ішек ісіктері құрап отыр, олар 6% құрады. Одан кейін бізде мына слайдта көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласы көріп отырамыз. Көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласы өз арасынан 10 аралыққа бөлінген, әр аралықта адамның бет бейнесі бейнеленген шкалалар бар, смайликтер қойылып болған. Бұл жердегі бірінші смайликте біз науқастың ауырсыну жоқ, екінші смайликтер әлсіз ауырсыну, үшінші смайлигімізде төзуге болатын ауырсыну, төртінші смайликте орта ауырсыну, бесінші смайликте төзуге болмайтын, соңғы смайлигімізде өте қатты ауырсынуды көреміз. Одан зерттеу нәтижесіне келетін болсақ, зерттеу нәтижесі әйел науқастардың ауырсыну деңгейінің нәтижесі ауырсыну жоқ 10% құрап отыр, әлсіз ауырсыну 15% құрап отыр, орташа ауырсынуымыз бізде 35% құрап отыр, қатты ауырсынуымыз бізде 40% құрап отыр. Ер науқастардың ауырсыну деңгейінің нәтижесінде ауырсыну жоқ жалпы ер науқастардың 25% құраса, әлсіз ауырсыну 15% құрады, орташа ауырсынуымыз бізде 35% құраса, қатты ауырсынуымыз бізде 25% құрады.
қорытындылай келер, көрнекті аналықтық ауырсының шығарасы паллиативтік көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесінде 60 науқасына қолданылды. Паллиативтік көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесінде жатқан науқастардың көрнекті аналықтық ауырсының шығарасы нәтижелі әйел науқастарда ауырсының жоқ 10% құраса, әлсіз ауырсының 15% құрап отыр, орта ауырсының 35% құрап отыр, қатты ауырсының 40% құрап отыр. Ер науқастарда әлсіз ауырсының 25% құрап отыр, әлсіз ауырсының 15% құраса, орта ауырсының 35%, қатты ауырсының 25% құрап отыр. Одан кейін бізде ауырсының сезімінің деңгейіне байланысты ем шараларды жүргізу. Тәжірибелік ұсыныстар: көрнекті аналықтық ауырсының шкаласы облыстық онкология диспансеріндегі паллиативтік көмек және мейірбикелік күтім бөлімшесіне келіп түскен науқастарға пайдалану және де ауру сезімінің деңгейіне байланысты ем шараларды жүргізу. Назарларыңызға рахмет. Көрнекті аналогтық ауырсыну шкаламыз бізде бұл науқастарға қолданған тиімді себебі науқастарымыздың бет бейнесіне қарай өзіміздің смайлерімізді таңдап ауырсыну деңгейіне қарай дәрілердің ауырсынуды басатын дәрілердің дозасын белгілеп аламыз. Және де бұл жерде басқа сынамаларға қарағанда бұл көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласында ешқандай сұрақ қойылмайды, сондықтан ауырып жатқан науқасқа теріс әсер көрсетпейді. Сұрақтарыңыз бар ма? Әсел. Көрнекті аналогты ауырсыну шкаласының жұмыс жасау барысында пайда болған қиындықтар. Біз бұнымен жұмыс жасағанда ешқандай қиындықтар тудырған жоқ. Себебі барлық ауруханада лицевая боль шкаласы қолданылады. Сол себептен бізге ешқандай қиындық тудырған жоқ. Басқаларыңызда? Зерттеу жұмыстарының нәтижесін тыңдадық. Енді солардың артықшылықтары мен кемшіліктерін естісек. Бірінші топ бойынша. Біздің зерттеген Маккел сауалнамасының негізгі артықшылықтары деп, біз бұл Маккел сауалнамасы арқылы ауырсынудың қарқынын және де ауырсынудың қалай болып жатқанын басқа сынамаларға қарағанда нақты және ауырсыну қалай болғанын біле аламыз, және де бұл біздің Маккел сауалнамасының негізгі артықшылықтары болып табылды. Бұл артықшылықтармен қоса біршама кемшіліктер де бар. Ол ең алдымен науқастарға мен жұмыс жасаған кезде ұзақ уақыт алуы және балаларға қолдану тиімсіздігі бар. Бұл бірінші топ бойынша. Енді екінші топ бойынша тыңдасақ, Камола. Біздің тобымыз таңдаған көрнекті аналогтық ауырсыну шкаласының артықшылықтарына тоқталатын болсақ, ол науқастарға қолдану барысында қарапайым, тиімді және жеңіл болып табылады. Бұл онкологиялық аурулармен әртүрлі жастағы науқастар сырқаттанып отырады. Олардың ішіне алатын балаларды алатын болсақ, оларға қолдану, бұл шкаланы қолдану өте тиімді. Өйткені олар осы шкаладағы сигналдарды белгілеу арқылы осы ауырсыну деңгейін анықтап береді. Бұл біздің шкаламыз бізде бұл таңдаған шкаламыздың негізгі кемшіліктері де бар. Бұл кемшілікті айта кететін болсақ, науқаста қандай ауырсыну болып жатқан нақты және де ауырсыну қалай болып жатыр, қандай ауырсыну сезініп жатыр науқас, бұны анықтау мүмкін емес, сондықтан бұл қиындық туғызады осы шкалада. Сабағымызды қорытындылай келе, сендердің тақырыпты меңгерулеріңізді жылдам сұрақ жауап арқылы анықтаймыз. Бірінші сұрақ: паллиативті науқастарда жиі кездесетін ауырсыну деген сол жаман жылдам жүйке жүйесі онкологиялық индустрияның өтуі. Ауырсынуды қалай бағалаймыз? Сауалнамалар және шкалалар арқылы. Ауырсынуды қалай емдейміз? Және медикаментозды және медикаментозды емес емдеу. Медикаментозды емес емдеу. Медикаментозды емес емдеу. Арай? Медикаментозды емес, ол дәрігердің қатысуынсыз медбикенің өз бетінше 1-15 аралығында антиденалық столдарды тағайындау және дәрі дәрмектерсіз емдеу болып табылады. Медикаментозды. Мажан. Дәрі дәрмектердің арқасында дәрігердің көмегімен емдеу. Әлсіз ауырсыну кезінде? Камола. Әлсіз амплоидтар, трамадол, стамадол, тағы осыған ұқсас дәрі дәрмектерді қолданады. Қатты ауырсыну кезінде қандай дәрі дәрі
наркотикалық препараттарды қолданамыз, мысалы мафинді. Импровизді саты дегеніміз. Импровизді саты дегеніміз ол онкологиялық аурулармен қоса басқа да аурулармен ауырып жүрген науқастың жағдайы. Ауырсынуды басудың негізгі әдістері. Ауырсынуды басудың негізгі үш әдісі бар. Бұл біріншіден 2-3 күн аралығында дәрігердің науқасқа ауырсынуды басуына деген препараттарды, одан кейін бізде екіншісі сағаттық әдіс бойынша бір дәрінің әсері ұзақтығы аяқталмағанша екінші дәріні қоса қолдану, үшіншісі бұл жерде дәрінің дозасын көбейту. Шкалалардың түрлері әсер бактериялық және де көрнекті аналогты ауырсыну шкаласы, лицевая және старфорс шкалалары. Макин сауалнамасы нені зерттейді? Сәнжон? Макин сауалнамасы бұл науқастарды ауырсынуын нақтайды, ауырсыну сезімін анықтайды. Көрнекті аналогты шкала қандай науқастарға пайдаланған тиімді? Ансам? Ауырсыну шкаласы бұл науқас балаларға қолданылған тиімді. Бүгінгі сабақ бойынша сіздердің бағалау нәтижелерімен таныстырып өтемін. Бірінші топтың студенттеріне 92 балл, екінші топ бойынша сіздерге 90 балл. Не себеп деп туындауы мүмкін? Ол жерде барлық екі топ бойынша да жүргізілген зерттеу жұмыстары жақсы. Бірақ бірінші топ Магил сауалнамасы бойынша өздерің айтып өткенде, олар да ұзақ уақытты талап етті. Бұл жерде сауалнама бойынша қарасаңдар, ауырсыну сезімі нақты сипатын анықтап берді. Одан кейін ол жерде қарқындылығын есептеп тапты олар. Одан бөлек олардың зерттеу жұмысында ғылыми жаңалығы олар ағылшынша орысша тілдерде емес, өздері қазақша тілге аударып, соны әзірлеген. Екінші топ бойынша бұл жерде көрнекті аналогтық шкала, олардың тиімділігі жақсы, бірақ науқастармен өздерін атап өткенде жұмыс істеуде ешқандай кедергі туған жоқ. Себебі бұл жерде смайликтер арқылы берілген арсыз ауырсыну, қатты ауырсыну, науқас деп таңдады. Ал бұл топта салыстырғанда бұл жерде науқасқа әр ауырсыну сезімді 20 сөз бойынша бұлар сипаттап әрі қарай жазды. Бірақ екі топтың да ғылыми жұмыстары жаман емес, жақсы.